Баршаңызға сәлем достар. Бүгінгі сабақта сіздерге қолданыста болған бұл товарлар жайлы ақпаратпен бөлісетін боламын. Алдымен каналыма тіркеліп қойыңыз. Сіздің алып жүрген затыңыз бұл товар болып шықпасын. Қарап тұрсаңыздар, мына Pinduoduo сайтында мен өзіме қолданыста болған деген сөзді қытай тіліне аударып, жоғарыда поиск бөліміне тылған болатынмын. И маған осындай страница ашылды, яғни мына заттар бұрын қолданыста болған екен. Негізі обычный страницада бұндай қолданыста болған заттар шыға бермейді. Бірақ сіздерге сақтық үшін айтып жатырмын. Сол үшін де алып жүрген затыңыз қолданыста болмағанына көзіңіз жетсін. Например, мынау үйге мысалға ремонтқа керек техника екен. Біз қандай да бір затты алатын кезде описаниесіне мән бермейміз. Негізі описаниесін оқитын болсақ, қолданыста болған немесе болмағаны, басқа да ақпараттар жайлы сол заттың басқа да ақпараттармен бөлісетін алатын боламыз. Мен мысалы заттың қалай қолданыста болған білу үшін мына төмендегі қызылмен қоршалған екі таяқша және иероглиф тұр. Осы сөз бұрын қолданыста болған деген мағынаны береді. Примерно мына зат где-то бір 1,5 теңге екен. Бұның құны кемінде 7-8 теңге тұрады. Бұл неліктен бұл 1,5 теңге болып тұр? Өйткені бұл қолданыста болғандықтан бағасы арзан болып тұр. Дәл осылай сіздің алып жүрген затыңыз қолданыста болып шықпасын, қолданыста болған болып шықпасын. Мына жерде мына киген киімдер, яғни бұл киімдерде 29,99 юань деп тұр. 2000-ға жуық екен. Мына киімнің барлығы, представляете, 2000 теңге мына киімнің барлығын алу мүмкін емес қой. Алсаң да ол әшейін просто тряпкалар алатын шығарсың. Сол үшін де мына қолданыста болғандықтан 29,99 2000 теңге. Шамамен 2000 теңге көлемінде сатылып тұр мына киімнің барлығы. Және де мынау қолданыста болған жайлы қызылмен қоршалған 2 иероглиф жазылып тұр. Осы белгі қолданыста болған бұл деген сөзді білдіреді. Жанындағы 24, яғни жасыл значокпен берілген, бұл сіздің Қытайдағы карго складыңызға 24 сағат ішінде жеткізіледі дейді. Осы сияқты бұл товарлардың значогын, описаниесін скриншоттап, қандай да бір товарды нақты біліп алған дұрыс. Сіздер де дәл осылай мен сияқты кіріп көрсеңіздер болады. Pinduoduo сайтынан қалай үлкен размердегі киімді таңдаймыз? Ең алдымен мен Яндекс переводчикқа кіріп, өзіме керек товарды қазақ тілінен немесе орыс тілінен қытай тіліне аударатын боламын. Мысал ретінде мужская спортивка деп көрейін. Енді осы аударылған сөзді копировать етіп алып, мен бағанағы Pinduoduo сайтына кіріп поисқа вставить ететін боламын. Енді жанына, мына сөздің жанына ММ деп жазам. Яғни бұл маған үлкен размердегі киімдерді шығарып береді. Мәселен, мына жоғарыда бірінші тұрған спортивканы алайын. Енді мен мынаны алу үшін төмендегі қызыл батырманы басатын болсам, енді мына жерде мен түсін және де размерін таңдайтын боламын. Мен сіздерге осы YouTube каналымда алдыңғы сабақта айтқан болатынмын. Қытай сайты размерді салмақпен өлшейді деп. Сол сияқты алдыңғы видеоны көріп, осылай размерді таңдасаңыздар болады. Айта өтейін, негізі Қытай сайты салмақпен өлшейді размерді. Ояқтың джин деген иероглифі бар, яғни бір джин бізде қазақстанда 500 грамм деген мағынаны береді. Мына астында тұрған ең үлкен размері 5XL екен. Жанында 195, 215 саны тұр. Яғни осы 195 пен 215 санын бөлсек, где-то бір 105-107 килограммдағы адамға арналған екен. Яғни осы спортивканың ең үлкен размері 105-107 килограммдағы адамдарға болады. Осылай басқа да киімді көрейін. Мысалға мен басқа киімді Яндекс переводчикқа салып алатын боламын. Мен просто так женская футболка дейін.
дәл осы сөзді скопировать етіп алып, тағы да Pinduoduo сайтына кіріп поисқа қоямын. Дәл осының жанына мен MM сөзін қайтадан қоямын. Енді маған осындай страница ашылды. Қарап тұрсаңыздар, мына пижама суретте өзі-ақ көрсетіліп тұр, иә, үлкен размерде екенін. Мен енді осы спортивканы алу үшін төмендегі қызыл батырманы басамын. Басқан кезде осы жерде түсін және астынан размерін таңдады. Бұл жерде 2XL-дан 7XL-ға дейін размері барады екен. Яғни 70 килограммнан бастап 110 килограммға дейінгі размері бар. Мына киімнің ең үлкен размері 110 килограммдағы адамдарға болады. Сіздер де осы тәсілді қолданып көрсеңіздер болады. Бұл Pinduoduo сайтының бір фишкасы десем де болады.